Сәлем, достар! Біз Майнкрафт жалғастырамыз әрі қарай. Ана күні выживать етіп жатырмын, сол енді үй салдым. Енді үйді әрі қарай дамыту керек бізге. Үйдің төбесін жапқым келіп тұр, екі этаж қылғым келді. Содан кейін достар, ағаш бітіп қалды. Мен ағаш шауып келейін, сосын жалғастырамын. Короче, достар, ана жақта жаңа эндермен кездесіп қалып, неше рет өлдім құрсын. Зорға дегенде ағашты алып шықтым ол жақтан. Болған соң жалғастырамын. Міне, достар, иә, үйді салып болдық. Екінші этаж, бірінші этажын. Әлі ондай нелер жоқ, мебель заттар жоқ. Қазір стеклоларын алып алайын. Оф. Енді біз тастарды қайда? Тастан қоршау жасау керек еді осы. Достар, Майнкрафттың қалған келесі серияда жалғастыратын боламыз. Бүгін серия үй туралы болды. Және егер үй ұнаса, лайк баса кетіңдер. Сау болыңдар, достар. Your bitch, let the